Бәтірлік, егітлік, ер кісідің бұл айтулы қасиетлерін бізім ердеслеріміз ұлы аталық қауға елларында көрсеткендер. Онан сауында Афганистанда ноға ясылар өздерін тек егі яқтан көрсеткендер. Соның үшін бүгінгі ясадемлерге бізім атайларымыздың ер кісілігі дайым да үлгі болып тұрайық. Соңғы елларда, ноғайалыларда, еркін күрес бойынша яң күплер ашылып, яслар елдан елға бұл спорт түрлісі бойынша кетімісілер тауып келеатырлар. 1991 елда Халил Кумратов ашқан Ноғайстан спорт мектебі бүгін өзінің филиалларын бәрі ноғай ауларында ұйғынлаған. Еркін шахардың агроколледжінде бірінші еркін күрес бойынша сынасылар 10 ел артта озғартылып басыланылар. Бұл болса бұл сынасылар ұлы еңудің 70 жылдық мерекесіне бағысланғандар, емйоғары байрамшылау кепте озғартылдылар. Агроколледжді оқу яғынан да, іс яғынан да, спорт яғынан да игі үлгілі әлер түзілгенір. Ем бүгін сынасылар басыланайықтан алдын, көп елардан бербетін бұл оқу отанын башылап келген. Сөлі болса мұнда әрдайымды кеңеші болып тұрған Азамат Ибраимович Матакаев бұл сынасыларды ашуға, ұлы аталық қауғадың ветераны Якуб Абдулович Карасовты, Афганистанда өзін егітші көрсеткен Мухаммед Ириджепович Джамакуловты, Ноғайстан спорт мектебінің ұйымдаушысы Халил Ибрагимович Кумратовты шақырған еді. Я желаю вам больших достижений, желаю вам всегда такого же ясного неба над головой, и чтобы на вашем пути всегда был зеленый свет. Дай Бог вам счастья и в работе, и в труде, в спорте, самое главное. А где Владимир Владимирович сказал, спорт, там всегда победа. Я вас поздравляю от имени всех участников этого турнира с великой победой в 2070-летие нашей великой победы в Великой Отечественной войне. А участникам турнира хочу пожелать спортивной состязательности, чтобы вы, потрясающие поколения, всегда могли равняться на тех, кто на вас пошел и защитил то, что сегодня мы имеем в этой нашей жизни и благодаря кому мы сегодня живем. Хочу поприветствовать человека, который те страшные годы войны проходил эти огненные дороги. Сегодня у нас присутствует в гостях Карасов Якуб Абдулович. Я хочу поприветствовать его, пожелать ему здоровья, успехов. Именно благодаря этим людям мы сегодня здесь, мы сегодня живем, мы работаем. И низкий поклон в лице нашего ветерана, всем ветеранам низкий поклон. Тек Тинолерде Ноғай районының яс күрішшілер Хасавюрт қаласында озған сынасуларға барып, йоғары етімсілер тауып келгендер. Оларға бұл енді сыйлы грамоталар берілділер. Соң бір кішкей елшілік болып, яс адамдар қауға ветеранымен бірге сосы күндерді яңғыртылған естелікке шешекейлер салып келділер. Соң сынасылар басландылар. Бұл сынасыларда агроколледждің яс спортшылары, Емикон халқ, Әділ халқ, Еркін халқ, Еркін Ерт ауларынан спорт мектеплерінің күрішшілері қатынастылар. Олар түрлі ауырлықларда өз күшілерін көрсеттілер. Сынасулардың бас төрешісі, еркін күрес бойынша Европадың чемпионы Юрий Баисов яс ердеслеріне шынты үлгі болады. Ем ол бұл сынасыларға төрешілік ет тұрғаны балаларға икон мейіз. Спортсмендердің көбісі бірнеше ел еркін күрес бойынша алысып, түрлі дәрежелі сынасуларда еңушілер болып келеатырған яс адамдар. Ем олардың ішінде тек бір ел күресіндеріне шығатанлар да бар. Соның үшін сынасылар қызықлы болаяқларына шек жоқ еді. Бірінші алысылардан алып, болаяқ еңушілер танылып басындылар. Не десе, олардың әзірліктері әр абыттан көріне таныды. Сөйтіп агроколледжінің оқушысы Ауес Атаров, Расул Карякин еркін халықтан, Магомед Еслемесов еркін юрттан, Темірлан Кумуков, Амит Кироков, Исмаил Бабайназаров игі күресті көрсеттілер. Давай, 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 давай
сынасулар мерекелі емол аталық қауғада еңудің 70 елуына басылғанын себеп, әр күрішші өзінің алысуына шыққанды ешті қауғада егітлік көрсеткен атасының, ағасының есіне алған болыр. Не десе, егітлікті тек қауға дамылда туы, спорт майданында да көрсетпе болады. Сынасулар бір тыныстан, йоғары ұйғымықта оздылар. Бәрі спортшылар үлі асларын ішкеннен соң финал күрісілерді қатынастылар, еңді көңілді еңушілерді құтлау болды. Командалық тамамлауларға көрі бірінші орынды агроколледж командасы алды. Команданың капитанына сыйлы кубокты ұлы аталық қауғалың ветераны Якуб Карасов ұзатты. Екінші орынға Әділ халық ауылының күрішілер шықтылар. Үшіншіде Еркін Йорк спорт мектебінің командасы. Түрлі ауырлықларда бірінші орынларды Агагелдеев Джамбулат, Курбанов Радик, Жанарсанов Мухаммед, Даутов Шамиль, Атаров Ауэс, Казаков Амит, Айчепшев Рамазан, Бабайназаров Исмаил, Киритов Ахмет алдылар. Бұл яслардың күресулері шынтысыманды йоғары ұсталықты көрсетті. Елбетті еңу әркімісі де түрліші кепті келді. Ем йоғарда айтқанымызша, мұнда өз әзірліклерін агроколледждің Емноғайстан спорт мектебінің тәрбиеленушылары көрсеттілер. Сынаслардан соң, біз бұл яс әдемлерге өз юрауларын айтпа, ұлы аталық қауғадың ветераны, 17 ясында дауға кеп Австриядың бас қаласы Венады босатушы Якуб Карасовты тіледік. Міне өзің ясылыңды есіңе алдың ма міне бүгінгі ясыларды көріп? Обязательно. Өзім ясымды, өзім қайтып, заманымды ібергенде есімді көтерісімді алдым. Не сравнить, конечно, сөрі көтерілеттару. Біз ана қиынлық заманда, кені болса да, қайтағыл қиынлық болса да, біз победили. Немецко-фашистко изверга на его собственной берлоге. Который салай, мене сөйлігі бұлайдағы жиылған бүгінгі әтілген мероприятие. Ол көтерісінде игілік балалар өссін, балалар қайдан білейм, көтер яқтында йоғарға көтерілгені аласын.